Ақтөбеде өртенген автобусқа қатысты сот жалғасып жатыр. Бүгін өзбекстандықтар өртенген автобус ішінде тірідей жанып кеткен ұлдар үшін моральдық шығын өтеулерін талап етті. Сөздерінше қанды оқиғаға кінәлі 3 жүргізуші мен 2 жауапты адам. 52 азаматтың әрқайсысына 150 миллион теңгеден төлеулері керек. Негізі бүгінгі сотта қанды оқиғаның куәгерлер шақыртылып тыңдалу керек болатын, алайда белгісіз себептермен сотқа куәлердің бірде біреуі шақыртылмады. Олардың тергеу кезінде берген жауаптарын сот бүгін отырыста өзі оқып берді. Есесіне бүгін жәбірленуші тарап, яғни ұлдарын жоқтап келген өзбек азаматтары қаза болғандардың әр қайсысына 150 миллион теңге моральдық шығын талап етті. Ұлдарымыздың қазасы бізге қатты ауыр соққы болды. Жанымыз азапқа түсіп отыр. Сотталушылар біргелікті қаза тапқан әрбір ұлымыз үшін 150 миллион теңгенің келтірілген моральдық зиянды өндіруді. Осылайша өзбекстандықтардың талап еткен сомасын естігенде сотталушылар мен олардың туысқандары таңданыстарын білдірді. Сөздерінше тым көп қаржы сұраған жәбірленуші тарапқа 150 миллион емес 150 мың теңгеде тауып беруге шамалары жоқ. Бұл Сарыағаштағы қорғаушылардың істеп отырған әрекеті дейді. Бұл Сарыағаштың адвокаты істеп отырған. Барғаннан өзі соны істеп отырған. Сендерге барып көңіл сұрадым ма, көңіл айттым ма? Сендер ақша, сендерге ақша, жәрдем ақша берді ма деп. Біздің өзінде 150 миллион деп тұр ғой, әр семьяға деп тұр. 52 семьяға 150 миллионнан қайтып тап бересің? Жалпы сот отырысы аяқталуға жақын, алда тараптардың жарыс сөзі, одан кейін сот көп ұзатпай үкімді де оқуы мүмкін. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.